Өз кәсібін ашамын деген жандарға жақсы мүмкіндік. Бұл Шалақын ауданының 65 тұрғыны бастау жобасы аясында оқытудан өткен. Қатысушылардың барлығы дерлік әзірлеген жұмыстарын сәтті қорғап, әрқайсы шамамен 600 мың теңгенің қайтарымсыз грантын жеңіп алған. Бағы жанғандардың бірі Сергеевка қаласында алғашқы ательенің таспасын қиыпты. Тігін орны жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Сергеевка қаласындағы алғашқы тігін цехы осынан үш күн бұрын ашылған. Тапсырыс берушілердің саны әлден сағат сайын артып жатқан көрінеді. Жұмыс қызу, мамандардың бірі күртені қысқартып, кемшін тұстарын түзеп жатса, екіншісі жаңа жылдық кешке арналған костюм тігуде. Ательені ашпас бұрын әлеуметтік желіде сауалнама жүргіздік. Сергеевка қаласы тұрғындарының біраз бөлігі жобамызды қолдайтындықтарын, аудан орталығына осындай орталықтың қажеттігін айтты. Көптің қолдауымен өз ісімізді бастадық. Кәсіпкер әзірге бір адамды жұмыспен қамтып отыр. Қарлығаш Арыстанбекова екі баласымен бірге Шалақын ауданына қыркүйекте Ташкент қаласынан көшіп келіпті. Нәзік жанды баспанамен қамтылған, ал желтоқсан айының соңында Қазақстан азаматтығын алады. Содан кейін қаржылай квота беріледі. Жұмыспен қамту орталығы маған осылай жұмыс бар деп айтқан болатын, сол себептен. Осында келдің? Келдім, иә. Жұмыс күн жақсы өтуде, тапсырыс бар, қолдан келгенше. Ал негізі өзіңіз осылай тігуді қайдан үйрендіңіз? Тәжірибе бар ма? Жоқ, мен оқып үйренген емеспін, өзімнің қызығушылығымнан туған. Іскер келіншектің айлық табысы жұмыс көлеміне байланысты болады екен. Әзірге бастау жаман емес. Тігін цехін Данагүл Қайырбаева жолдасы екеу бастау бағдарламасына сүйені башқан. 600 мың теңгеге жуық гранттық қаржыға жалға алған бір бөлмені жөндеп, үш тігін машинасын сатып алған. Цехті өткен жылы грант берілген уақытта ашпақшы болып едік, бірақ нысанды жалғалу жұмыстарымен жөндеу ісі біраз уақытқа созылып кетіп, ойымыз іске аспай қалды. Арманымызды биыл жүзеге асырып отырмыз. Қайырбаевтар отбасы сияқты өз кәсібін ашу үшін биыл Шалақын ауданының 65 тұрғыны бастау жобасына қатысқан. Барлығына қайтарымсыз грант беріліпті. Бізде көбінесе салалар дегенде бізде қой, сиырмен, жылқымен айналысатын кісілер көп. Міне осы манағы болып кеткен жерімізден ең бірінші ателье ашып жатыр. Бізде Шалақын ауданында вакансия бойынша ешқандай қиыншылықтар жоқ, жұмысшылар бойынша қиыншылықтар да жоқ. Қайтарымсыз грантқа ие болғандардың 30-ы өз істерін әрмен қарай дөңгелету үшін мемлекеттен 118 миллион теңге көлемінде шағын несие алған. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.